Яғни тағы да айтып өтейін, сіз бұрын университетте сабақ бердіңіз, ұстаздық жұмыс істедіңіз, қызмет атқардыңыз. Бәрібір сол өзіңіздің болмысыңыз, миссияңыз соған қайтадан кеп білім беріп, тәлімгерлік жасап, ұстаздық етіп, пайдаңыз тигізіп жатсыз, Өзі қазір бір соңғы кезде нумерология деген мода болып кетті ғой. Сол нумерология бойынша мен жаңағы сегіздік екенмін. Сегіздік деген осы адамдарды, қасындағы адамдардың барлығын жаңағы жағдайын жақсартуға көмектесетін адам екен. Миссиясы сол екен да, адамдарға көмектесу екен. Мен түсіндім. Нумерология деген точно түсіндім. Менікі болды осы екен. Енді әр қазағым үйлі болсын, жақсы үйде тұрсын, жақсы өмір сүрсін деген мен осыған жеттім. Маған көрсететін адам болған жоқ. Если честно, маған ешкім көрсеткен жоқ бұл нәрсені. Мен өзім маңдайым тасқа да тауға да тиіп, осы нәрсені зерттеп жүріп, осы нәрсеге жеттім да. Енді мен қазір осы менің жасаған жүйемен ана адамдарда келіп пайда тауып жатса, вообще керек. Басқалар оңай болсын, жылдам жетсін, тез жетсін, табысқа. Тез жетіп жатыр. Менің 5 жыл жүрген опытым, тәжірибемді олар 1 жылда, жарты жылда алып кетіп жатыр. Мысалы қараңыз, қазір былтыр жарты жыл марттан бастадық. Енді 8-9 айда мен студенттерім өте жақсы көрсеткіш көрсетіп жатыр. Алда 12 үй бар екен, оборотында. Ол 2 үймен келген. 12 бар екен. 5 үй барлар бар, 6 үй барлар бар.